Астана күніне орай Ақтөбеде «Жасыл Кросс 2024» плогингі өтті. Бұл әлемге танымал бола бастаған жаңа фитнес түрі. Денсаулықты сақтауға бағытталған іс-шара жүгіру мен қалдықтарды жинауды біріктіреді. Мұндай шараны өткізуді экологиялық белсенділер мен патрульдік полиция мамандары ұсынған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, плогинг бұл жай ғана қоқыс жинау емес, экологиялық мәселелерге қоғамның назарын аударуға мүмкіндік береді. Экопатруль Ақтөбе көшелеріне шығып, қала тұрғындарына жадынамалар таратты. Күнде, почти можно сказать, күнде. Мына магазиндер бәрі келеді, мына тастайды осында осы дүкендер. Дүкенге товар келгенін бәрі осы ауладан кіреді. Олар бәрі осында келіп тастайды. Келесі көшеден де келіп тастайды. Нақтыра дүкендер тоже мында келеді, бәрі келеді осында. Абаттандыру ережесін бұзған үшін тұрғындарға 70 мың теңге айыппұл қарастырылған. Бүгінде 42 адам жауапкершілікке тартылған, оның 15-і кәсіпкер. Көбінесе ауыр санатта қоқыстарды лақтырады. Мысалы келген кезде шкаф, коробка, соның бәрі ауыр санаттарға жатылады. Негізінде қоғамды қоқысты лақтыру бойынша орны болады өзінің жәшік. Соның ішіне тастау керек. Сол себептен ол оған байланысы Қазақстан Республикасының 505-ші бабы бойынша құқық бұзушылық қарастырылған. Бұл жерде ескерту және айыппұл салынады. Ал Ақтөбе су қоймасының жағасында плогинг шарасы өтті. Экомарафонға қатысушылар жағалаудағы қоқыстарды бір-бірімен жарыса жинады. Акцияны жастар еңбек жасақтары штабының қолдауымен ішкі саясат басқармасы ұйымдастырды. Мемлекеттік органдардың және де жастардың, белсенді жастардың өңірдегі жоғары оқу орындары мен студенттердің қатысуымен қазіргі уақытта бізде «Жасыл Кросс» акциясы басталды. Бұл акция «Таза Қазақстан» акциясы аясында жұмыс жүргізеді. Қазіргі уақытта бізде бұл дәстүрге айналған акция болғандықтан, қазір міне бізде 25 команда қала Ақтөбе қаласына қатысып отыр. Оның ішінде 200-ге жуық жас және де үлкен кісілер, қарт кісілер де бар. Оның ішінде облыстық мәслихат депутаттары, қоғамдық кеңес мүшелері бар. Плогинг салауатты өмір салты мен табиғатқа жанашырлық танытуға негізделген. Өйткені жүгіру кезінде қала тұрғындары жерден бірнеше келі тұрмыстық қалдықтарды алып, сонымен бірге денсаулықтарын нығайтады. Шара аясында 200-ге жуық қатысушы 25 командаға бөлініп, тазалық жұмысына құлшына кірісті. Олардың міндеті белгілі бір қашықтықта 1 сағат ішінде максималды қоқыс жинау. Белсенділердің айтуынша, плогинг адамның ой өрісін өзгертеді, достасуға көмектеседі. 16 жастамын, 53-ші орта мектебінен келгем. Мен жасыл ел осы жасыл елдегі шілде бағдарламасын қатысушысымын. Бұл жасыл кросс бағдарламасына қатысқан себебім маған сайыстар өте қатты ұнайды, оның үстіне бұл сайыс өте үлкен пайда әкеледі. Осы біздің түсетін суымыз, яғни басқа да айналамызды тазартуға пайда әкеледі. Шара соңында қатысушылар қалдықтарды жинап, ең үлкен қоқыс қапшығы кімде екенін анықтайды. Ең көп тер төккендер жеңіске жетеді. Яғни марафон жеңімпаздары дәстүрлі түрде дипломдар мен медальдармен марапатталды. Айым Сүлейменова, Еркебұлан Серікұлы, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жақыпбар, ТДК 42 телеарнасы.